Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен Мәулен Әшімбаев Иранның жаңа президенті Масуд Пезешкианды ұлықтау рәсіміне қатысты. Сонымен қатар парламент сенатының төрағасы, Ислам кеңесі мәжілісінің төрағасымен және Ислам мәдениеті және байланыстар ұйымының басшысымен кездесті. Онда қос тарап екі ел арасындағы қарым-қатынас пен парламентаралық ынтымақтастықты нығайту мәселелерін талқылады. Иран Қазақстан үшін ең маңызды мемлекеттердің бірі, біздің бір жаңа көршіміз. Жалпы енді біз өзімізбен екі апта бұрын Санкт-Петербургте кездестік. Сол кезде енді парламентаралық қарым-қатынастарды жалпы екі мемлекеттің ынтымақтастығын дамыту мәселелерін жан-жақты